Мәжілістің бір топ депутаты Ақтөбе өңірін аралап жүр. Олар Хромтау және Әйтеке би аудандарында болып, әлеуметтік нысандардың құрылысын көрді. Сайлаушылармен кездесіп, талап тілектерін тыңдады. Нұрлы жол бағдарламасы бойынша Ақтөбе Орск тас жолын салып жатқан кәсіпорынның жұмысшыларымен де кездесті. Ұзындығы 8 шақырым болатын тас жолды салуға 3 миллиард теңгеге жуық қаржы бөлінсе, оның 1 миллиард теңгесі игерілген. Жол 100% отандық материалдардан салынып жатыр. Құрылыста 250 адам жұмыс Мердігер кәсіпорын басшыларының айтуынша, құрылыс белгіленген мерзімде аяқталуы тиіс. Жалпы қалада 6 жоба бойынша жаңа жол салынып жатыр. Одан бөлек 17 көшеге күрделі жөндеу жүргізіледі. Депутаттар өңір тұрғындары көтерген проблемалардың ескерусіз қалмайтынын айтты. Кейбір мәселелер бар, әрине олар шешіліп жатыр. Көптеген қазір ауылдық жерлерде газ бар, су бар, бірақ кеше біз барған жерде, мысалы, Белғопада сондай ауысумен қамтамасыз ету және газбен қамтамасыз ету туралы мәселелер көтерілді. Оны сол жергілікті жердің әкімдіктерінің өкілдері айтты, олар жаңағы қажетті документацияны дайындайды, сөйтіп бізге жібереді, біз олардың көмек беріп мәселесін шешуге өз қолышымызды береміз.